Жиырма
Yirmi
되면 돈도 내만 받고. You
Ya ayat kan di tengah tuh. Mana saya tuh.
Ринат мындай ма? Мындай ма? 20. Сапа, 2 минут. 5 минут var. 20.
국내 지식한다. 국내를 쓰이게.
Çıramız. Çırar, sinirlik beyaz çırar. Ayak bilgileri kiyizip arkasını çırar. Çırar. Çık. Ya. Çık, armut çıkıyor. Hemen ışlayıp ol. Çık. Armut çıkıyor. O, görünmede çataladı. Şakıp, sırada gelirsin, bu sefer gelirsin. Bak. Ayak bilgileri kiyimiz, ağır işi tutamız, partada. Ortadağlar. Aslıbek, İnabat. Ortadağ Tuğrişe. Zudo Brasne. Spor Şiirleri. Kazakistan Respublikası. Kılıç Şiirleri. Ortadağ Şarkılar. Ayımızda, Ayın Azam. Aslıbek'de İnabat. Görüyoruz. Daim var, görüşü. Basta. Kuruyoruz, bu görüyoruz. Basta. Tamam. Mehmet Altıyorum. Aldım bak. Anlatma. Anlatmaya gerek yok. Hocam Osmanlı'yı dayılalmış. Aralmay, ayarı. Aslında kıza yine var. Naqadar birisi yuzurunda. Kaçtaki ayağını gösterecek. Şimdi aslında uzaklığı yapmışlar. Montör olmasından arasında birinci oyuncuyu aldı. Bağır kazanırsa ikinci oyuncu. Kıvırcık şarkılar. Aralbay, Ayaru, Aslıbek, Kıramak. Tiyatırda Büyük Sultan Aslıbek Mutlu'ydu. Futbolun çiftçiler içimizde onlar kızlar bana gel. Onlar çiçeğimiz futboluna. Dayı Davut
батарейлер қайда? Болды. Ас химия болсын. Ортаға көресіңіз, ортаға. Дайындалып тұрсын. Ибрагим, Марлен, Айдархан, Айсұлтан. Мате. Базар. Нико. Жеңіске Темірхан Бексұлтан жетті. Ортаға шақырған Ибрагим, Марлен, Айдархан, Айсұлтан. Дайындалып тұрсын. Маратбек, Қайсар, Ибрагим, Әлжан. Tamam. Ибрагим, Марлен жетті. Маратбек, Қайсар, Ибрагим, Әлжан шақырды. Дайындалып тұрсын. Асылбек, Дәулетхан, Темірхан, Бексұлтан. Базар. Бұл айналымда Ибрагим Әлжан жеңісі. Ортаға шақырылған Асылбек, Дәулетхан, Темірхан, Бексұлтан. Елу бес килограммға палуандар жазыламыз. Базар.
120 kilo. Mazamin Biko. Bu Asıllık devletler sürekli. Orta kaşarlar İbrahim Marle, İbrahim Elcan. İbrahim Marle, İbrahim Elcan orta kaşarlar. Осы екі спортшының жеңгені ақысында жолдама. İbrahim Alcan mesleğitte. Ortada Kekşilik Muraymen Asılbek Devlet Hocamlar. Осы екі спортшының жеңгені ақысында жолдама var. Kaç Ay жеңгенім İbrahim Alcan'ın gözüzünde. Жеңілгенім İbrahim Marlen'in gözüzünde. İpo, Неміске Kekşilik Muraymen mesleğitte. Сөйтіп ақысында жолдама. Білемге шағырlar. Үшінші орын үшін таласқа 26 килограммда Асылбек Дәулетхан, İbrahim Marle. Қай жеңгені үшінші орын. Осы айналымның дайындалып olsun Kekşilik Muraymen İbrahim Elcan. Юбка. Söz. Eski İbrahim Marle gitti. Sürdüm 26 kilogram 3. örneği iyi oldu.
İbrahim Ahmet. Finalda Tay Yengeni birinci ordu. Ortada şartlar kiyekçilik. Murage İbrahim Elcan. Mate. İbrahim Elşan Cezgi'yi Sülüm 26 olayın zamanı çempiyon adamdı. 20. orada kiyekçilik Muraviye'yle Ortaға шақырмақ Бауыржанұлы Бейбар Сұлтан Бегалы Ақжүрек дайындалып отырсыз жайшылық Өлеген Сафи Бейбарыс Бұл айналымда жеңіске Бауыржанұлы Бейбар Сұлтан жеңіске жетті. Ортаға шақырылған жайшылық Өлеген Сафи Бейбарыс дайындалып Мұрати Арқат Бүркітбай Саят. Мұрати Арқат Бүркітбай Саят. Мате. Ескерту күресмегендер үшін. Мате.
Бұл белдесуде Сами Бейбаршев, Нұрали Арқат Бүркітбай Саят, осы белдесудегі дайындалып тұрсын жаңа берген Ерзат Сами Бейбарыс. Матер. Юка. Юка. Матер. Давай, давай. Саят. Саят. Осы жеңсең бірінші орын алады. Тағы бөлсін. Тағы бөлсін, тағы. Молодец. Жеңіске Бүркітбай Саят жетті. Ортаға шақырылған жаңа берген Ерзат Сами Бейбарыс дайындалуы Бауыржанұлы Бейбарыс Сұлтан Бүркітбай Саят. Осы спортшылардың қайсы жеңіл ақтықсына жолдамалар. Матаев. Жеңген ақтықсына жолдамалар. Жеңілгені үшінші орын үшін өтеді. Ескерту. Ескерту. Ибо. Бұл белдесуде жаңа Ерзат жеңісі. Ақтықсын үшін жолдама алды. Үшінші орын үшін белдесуге Сами Бейбарыс дайындалсын. Ортаға білетке шақырылады Бауыржанұлы Бейбарыс Сұлтан Бүркітбай Саят. Жеңгені ақтысына жолдамалар. Бұл айналымда Бүркітбай Саят жеңісі сөйтіп ақтысына жолдамалар.
Üçüncü oyuncu belirlesildi. Sami Bibarız, Boğazanlı Bibarız Sultan. Orada kazanırlar. Birinci ikinci oyuncu Rana Bergen Erzan, Burgutbay Sayat dayandaldı. Bas. Gel. Harmon. Bas oynayın. Kırış Harmon. Gel Harmon vursun Harmon. Var kırış. Harmon olgan жүгірме. Жүрме артынан. Ya, жақсы. Сәге ойнайсың. Шидор. Өзіңе тартсай бірінші. Жатсып. Жақсы. Армон, өзіңе тарт. Өзіңе тарт деймін бірінші. Барма оған. Өзің тарт. Сосын барып кір. Жүрме артынан. Жүрме деймін артынан. Ескерту. Жатсып. Артқа. Жоқ. Жүрме артынан. Бас қал. Бұл белгілерде Бауыржанұлы Бибар шекті. Сөйтіп 32 килограммның үшінші орнын жеңіп алды. Аққысын үшін белдесуге Бүркітбай Саят Жаңа Берген қай жеңгені бірінші орын, жеңілгені екінші орын. Usta. Bazar Kupo. 18 kilogramның чемпионы Жаңа Берген Ержан. Екінші орын Бүркітбай Саят. Бауыржанұлы Бибар Сұлтан. Осы белдесуден кейін дайындалып отыр. Балуандар жазыламыз. Ибрагим Мартин, Дайдаловец, Аралбай, Ақжүрек, Иса, Арман. Жеңіске Негалы Айсұлтан жетті. Кілемге шақырылады Аралбай, Ақжүрек, Иса, Арман, Дайдаловец, Бүркітбай, Сырым. Before.
무릎바위 서른 가세 바이가드 바이가드 보호장로 라쿠 세우이 아리가 무릎바위 서른 가세 바이가드 바이가드 보호장로 라쿠 세우이 아리가 이름이 쓰여야 한다. 스포츠와 야수학생 자동차의 공부시와 양백, 시백, 만학백, 앞으로 구수인과의 아무에나 구수인과의 이해라고 했으니까 마사 스포츠와 이름이 있어야 한다. 원하다
Özgürlüğümüz. Evet. Üçüncü olmuş Milli Zümrüt. Bölükbay Sırım Boğazan'la Rasul. 20 puan Sırım Rasul'da 20 puan. Bölükbay Sırım Beşer. Boğazan'la Rasul.
3інші орын 38 килограмм Бауыржанұлы Расулов. Ақ қысымда шапқылар Бегалы Айсұлтан Аралбай Абдулин. Қайырқалы 35 килограмм чемпионаты. Бұл белдесуде 35 килограмм чемпионы Аралбай Абдулин, екінші орын Бегалы Айсұлтан. Айналмалы үшінші бөлімі өтіші. Қазақша күрес 200 келі. Спортшылар дайындалса, ортаға. Қазақша күрес 200 келі. Таза жеңісте Әділбек Сейілбек жетті. Ортаға Маратбек Арнұр, Күзекбай Абылайға. Үшеу. Белдесудегі оңай күресінде дұрыс. Біздегі үшеуі Жағдай емес. Маратбек Арнұр. Судьяларға күресіп келесі жыл жағдай. Жабас бойы. Әтбек Арнұр. Баста.
bölümünde oldu. Bir şarkıyız, bir şarkı saksını yarattık, almayı. Ай,
Ойынымызды бірінші қыздарда бастаймыз. 2016-2017 жылдар арасында дзюдо күресінен 3-ші орын алған үшін Айғазы марапатталады. 2-ші орын Асылбекқызы Инабат. 30 салмақ чемпионы Аралбай Айғанов. Келесі 2014-2015 қыздар арасында 2-ші орын жеңіп алған үшін Бабырқызы Кәусар марапатталады. 30 салмақ чемпионы Тәжбек Аяров. Естелік кезін өткіземіз. Келесі ұлдар арасында 26 кг салмақта 3-ші орын алған үшін Ибрагим Махмет. 30 салмақта 2-ші орын алған үшін Кеңшілік Мұрагер. 30 салмақта 1-ші орын алған Ибрагим Әлжа. Келесі салмақ 32 кг салмақта 3-ші орын алған үшін Бауыржанұлы Бейбат Сұлтан. 2-ші орын алған үшін Бүркітбай Саят. 30 салмақтың 32 кг чемпионы Жаңаберген Ерзат. Естелік кезін өткізіп аламыз. Келесі 35 кг салмақтың 3-ші орын жеңіп алған үшін Бауыржанұлы Расул. 2-ші орын Бегалы Айсұлтан. 35 кг чемпионы Аралбай Ақжүрек.
23 килограмм Ипчур киіп алған Күзембай Абылайхан марапатталады. 21 килограмм чемпионы Әділбек келесі осы мектебіміздің мектепішілік жасөспірімдер арасында биік балуан Көшерова Қаздаш апай ағамызға өнерін табыстайтын Аллах ағамыз табыстайды. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі мектеп арасында мына түйінбалуға студенттер бар, сол табысуға мақсат етеміз. Мектебіміздің түйінбалуының 3-ші орынды иеленген Сипбек 2-ші орын Нұрман Бақбек мектебіміздің ішін қатысу керек еді ғой.